Щетка. Щетка. Ш әрпі. Ш әріп. Ш әріпін бірге айтып көрейік. Ш. Ш. Жарайсыңдар. Ш бізде қандай дыбыс? Дұрыс айтасыңдар. Дауыссыз дыбыс. Ал біз дауыссыз дыбысты қандай текшемен белгілейтін едік? Дұрыс айтасыңдар. Көк текшемен. Балалар, енді Ш әріпі кездесетін сөздерді бірге айтып көрейік. Щетка. Тұщы. Ішетін суымыз тұщы. Ащы бұрыш. Ши. Көкөністер қосылған орыс халқының тағамы. Борыш. Орамжапырақ дәрумендер қосылып жасалған сорпа. Енді Ш әріпінің жазылуымен таныс болайық. Балалар, осымен Ш әріпіне жасаған саяхатымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңдар. Бала, бала, балапан, қане қайсы алақан, саусақтарың айбат, былай ойнат. Бала, бала, балапан, қане қайсы алақан, саусақтарың айбат, былай ойнат. Бір қадам алға басамыз, алақанмен соқ. Бір қадам артқа басамыз, аяқпенен топ. Бір қадам алға басамыз, алақанмен соқ. Бір қадам артқа басамыз, аяқпенен